О, бүгін басынан выживание бастайтын болдық қой Қапқарашкамен. Бұл жолда әдемі жерге түсіппіз, иә. Қазір Қапқарашка кірсін. О, мен оға дейін тал шаба тұрайын. О, бұл жолда Нубик әдемі жер тауыпты ғой. Нубик, сәлем. Сәлем, Қапқарашка. Не істеп жатсың? Уже тал шауып бастап кеткенсің ба? Иә, иә, иә. Ей, Нубик, мынаны қарасай. Бері келсейші. А, қайда, не болды? Мен мұнда сундук тұр ма, не? Иә, мұнда жазуды қара, жазуы бар. «Жеті тастың құпиясы» дейді. Ашып көреміз бе? Не қыламыз? Давай онда ашып көрейік, может, ішіне нормальный заттар түсіп қалатын шығар. Көреміз а? Давай, давай. Так, бұнда карта бар. Компас бар. Және де бір кітап бар екен. Оқып көрейін ба? Ерте заманда, бұл әлемде ешкім өмір сүрмеген уақытта, ерекше ұлы күш пайда болды. Ол кез келген адамның арманын орындай алатын. Бірақ бұл сиқыр жауыз қолдардың қолына түсетін болса, бүкіл дүниежүзі әп-сәтте жойылатынын біз білдік. Сол себепті біз оны жеті кристалдарға бөліп, әлемнің жеті түкпіріне жасырдық. Егер де сен бұл кітапты оқып және кристалдарды тапқың келетін болса, сақ бол. Оны іздейтін тек сен жалғыз емессің. Мәссаған, Нубик, не жазылғанын естідің ба ішінде? Бұл бір қауіпті зат сияқты, иә? Иә, иә, иә. Не істейміз? Бұл картамен барып көреміз ба? Ей, кеттік, ей. Нубик, сен айтпақтай, карта қолдана аласың ба? Иә, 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 біз ар жаққа дейін баруымыз керек қой, қазір апарам, тыныш тұра бер. Точно дұрыс келе жатырмық па, Нубик? Ұзап кеттік қой. Берші картаны маған. Мә, қоймадың ғой. Е, сен топассың ба, немене пәлесің? Біз ар жаққа кетуіміз керек қой, сен керісінше кетіп бара жатсың ғой, ақымақ. Ой, бұл бәрін басынан бас. Ой, топас, бәрін басынан жүретін болдық. Кеттік артқа. Ой, кешірші енді, білмедім ғой. Картаны теріс тауып алыппын ғой мен де. Ой, саған да сеніп тапсырған мен де ақымақ картаны ше. Жарайды, кеттік енді, ана ауылға барайық. Кеш батты ғой уже, қайтадан артқа қайтамыз дегенше. Ана бір ауылды көріп тұрсың ба? Пока что сонда бара тұрайық. Анда жительдер жүрген сияқты ғой, өзі әлі ұйықтамаған сияқты. Кеттік, ертерек жетіп алайық, монстрлар шықпай жатып. Ой, ёб твою мать, әлі жатпай жүрсіңдер ма? Кір ішке, қазір монстрлар келеді. Ей, Нубик, анан қара, бір житель жүр анда. Барып сөйлесіп қайтайық сонымен. Ей, жатсаңдаршы, ёб твою мать, кіріңдер үйлеріңе. Немене пәле? О, ана әкең ау, қайсы да келіп жүрген түн ортасында? О, житель көке, ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Біз түнделетіп адасып кетіп едік жолдан. Үйіңізге кішкене қона тұрсақ болады ма? Ей, иә, қона тұрыңдар, қазір монстрлардың келетін уақыты болды, уже азанға қарай сөйлесеміз не істеп жүргендеріңді. Сәлем, құрметті көрермен. Менің есімім Нұрлан және де мен осы YouTube каналға жауапты адаммын. Сіздерден өтініп сұрайтыным жалғыз бір өтініш. Видеоны мен де ұзақ жасағым келеді, бірақ комментке бірде бір адамның жазып жатқанын көрмеймін. Сондықтан да осы видео ұзақ болсын десеңіздер, комментке «видео ұзақ болсын» деп немесе басқа да қолдауларыңызды білдіріп кетсеңіздер, мен үшін бұл өте қымбат нәрсе болғалы тұр. Тағы да барлықтарыңызға көп рахмет, сау болыңыздар, келесі видеосын бірге күтеміз.